Міне біз қазір бірінші осы мәйіттің жатқан жеріне келдік. Осы мәйіттің жатқан жерінде кебінді қалай дайындау керек жайына өтпекшіміз. Соған біздің медресенің ең білікті ұстаздарының бірі Еркен Қадиров пен Абдықадыр Райымбаев деген ұстазымыз бізге жақсылап бірінші осы бірінші дайындайды бұны. Дайындап көрсетеді, содан кейін мәйітті жууға түсеміз. Енді бұдан кейінгі сөзімізді, иншалла, Қадиров Еркен қалай болатындығы жайында барлығын арнай көрсетіп түсіндіреді. Құрметті жамағат, мынау қазір жерге біз жайып қойғанымыз, кебіннің бірінші төселетін төсемшісі, бұны лифафа деп айтылады. Бұл қазір біз бұның ендісін алдық, ені 1,5 метрлігін алдық. Егер оның ені келте болатын болса, 80 сантиметрлік болатын болса, осыны былай бішіп атқан кезде, ұстаңыз арылып ұшын. 80 сантиметр деп ойлайтын болсаңыздар, мысалы осыны, осы жерден мына ұштарын тексітеп аласыздар да, мынау матаның тоқылған бетінде, мынандай ұшында қатты тоқылған жері бар. Осы тоқылған жерін қайшымен кесіп, жыртып аласыздар да, ажыратып, соңына дейін жыртып, ажыратып аласыздар да, содан кейін екі кебінді бірін-бірінде осылай қосып, қосқан соң жағы қайшыны аласыздар. Қайшыны алған соң, жағы жіпті, шетінен жіпті ажыратып алған соң, осы жібімізді өзіне, жыртып алған жібімізді кебіннің өзіне үстету мақсатында алып шетке қоямыз да, сосын мына қайшының ұшыменен сол жағы жіпті өтетіндей араға шықты, кішігірім қылып, мына кебіннің арасы ашылып қолмайтындай мөлшерде мына жерден тесіп жағы жіп жүретін орын қыластарда соңына дейін сол жыртып алған жібімізді сол тесіктен өткіземіз де, сыртынан айналдырып тігеміз. Соңына дейін тігесіздер, сонда мынау 80 сантиметрлік кебініміз екі қабат болады, ені 160-та болған жағдайда. Соның мына тігілген жағын ішіне қалдырып төсейсіздер. Ал енді біздікі қазір кебініміз бұл 1,50 сантиметр болғандықтан біз бұның өзін жаза саламыз. Енді жазып, кебінді кесер уақытта қарайсыздар, сол дүниеден өткен мәйіттің бойының ұзындығы қанша? Және оксының денесінің жалпақтығы немесе үлкендігін сол есебін аласыздар. Егер мәйітіміз сол бойы орташа, және дене пішімінде сол жағы орташа жіңішкелікте болатын болса, онда сол бойына қарап өлшеп алдық. Бұны енді қазір бұны кесіп алдық. Адамның сол бойына қарай кестіп, мәйіттің бойына қарай кесілді. Бірінші жазылғаны бұл лифафа деп айтылды. Осы лифафамыз. Ал енді сол мөлшерде, соның ұзындығында изар дейді. Изарды да кесіп алдық. Сол мөлшерде, сол деңгейде болады. Ер кісілерге кепеннің сүннеті үш киім деген пайғамбарымыз. Яғни осы асында бірінші төселген лифафасы, үстінде екінші төселген изары, ал енді үшінші киілетіні еркісінің мынау көкірек, яғни желкесінен бастап, сол тізесінің төменіне дейін орталықты жауып тұратын, бұны қамис дейді. Қамис деген көйлек дегені, сол көйлекті пішер уақытта сол адамның желкесінен бастап, сол жаңа тізесінің төменгі жеріне дейінгі аралықты өлшеп аласыздар. Жаңағы мәйіттің дене пішіміне қарай, ұзын қысқалығына қарай, соны кепін пішіп атқандар сол ұзындығын өлшеп алады да, сол матаны қаместе тігіп атқандар, көйлегіміз дұрыс тегіс шығу үшін сол ортасын бірін-біріне қосасыздар, теңестіресіздер де, ұшын теңестіріп болған соң, қайшыменен соның ортасынан азғантай кесіп аласыз.
орын қоямыз. Және сол қайта жазамыз да. Мына жерге төсейміз орнына. Сол адамның мәйіттің басына қарай, басының үлкендігіне қарай мына жерден ары-берісін былай өлшеп жыртамыз. Егер кіші болса, басы кішілеу болса, кіші жыртылады, үлкен болса, үлкендеу жыртылады. Ал енді мәйітімізді сол алып келген уақытта мынаны былай жинап, бірінші қабатын, көйлектің бірінші қабатын жоғарылатамыз да, мәйітімізді осы жерге жатқызамыз. Жатып көрсетесің ба? Сол уақытта бірі басына мына жерден жұтқан тескен жерімізден былай кигізіп сәл жоғары жатқызып. Бұл қамис деп айтылады. Міне осы қамисті. Осы қамис ер кісілерге сүннет кепен осы үшеуі болу керек. Жағы лифафасы, изары, осы қамисы. Және жабылған уақытта жағы сол жақтан оң жақ қарай. Сол жағдан бастап бұлай жабамыз. Изарын жаптық қазір қамистің үстінен, және оның үстінен міне лифафасын жауып жатырмыз. Жаптық. Енді сол көтерген уақытта сол мәйітіміз әуреттері не кепені ашылып кету мақсатында оның жағы басынан және аяқ ұшынан және белінен осылай матамен таңып осылай байлап қойылады. Кеуде тұсында. Осылайша таңып. Осылай таңылады. Міне бұл қазір біз көрсеткеніміз мәйітті сол кебіндеу мәселесі. И бұл ер кісілерге арналған.